Ахмат Сотун хабарит хамбулекот. Дәулет алкоголь инспекциясы легаль булмаган ишимлекләр каналын ябуда катнашырга чакыра. Пенилар өстәле башлады. Солымнарын уақытында түлемәүчеләрне штраф көтә. Матур да, батыр да. 29-нче мәктәптә татар егетен сайладылар. НТР каналы үзешендә уам итәсез яңалыклар тапшыруын карыйсы студияда Рушния Сибатова. Хәйрле кич. Түбән Кама сәүдә нокталарыннан 5000 литрдан артык легаль булмаган спиртлы ишемлек кулланыштан чыгарыла. Быйылгы статистика шундай. Ялган алкоголь каналын ябуда сез дә катнаша аласыз. Моның өчен мәгълүматны халык контроленә юллый аласыз. Расланса оқшылата бүлек тә каралган. Теманың дәвамы алдагы материалда. Бер, ике, үш, һәр әрҗәдә аракы, сыра, кыйммәтле спиртлы эчемлек шешәләрне машинага төйәләр. Тик йөк ташучысы да шоферның да берничәсен үзләренә аласы килми. То есть такая продукция соблазн не вызывает? Нет, нет, нет. Даже в умыватель бачок не налью. Шешәләрдә ялган спиртлы эчемлек ул кеше тормышы һәм сәламәтлеге өчен куркыныч. Аны куллану аянычлы нәтиҗәләргә китергә мөмкин, сатучының сәүдә итү өчен тиешле кагазлары булмый. На сегодняшний день передано порядка 750 литров алкогольной спиртной продукции. В основном это те алкогольные продукты, которые были изъяты в торговых объектах в связи с тем, что отсутствовали подтверждающие документы о легальности. Статистикаға келгендә, быйыл Түбән Кама сәүдә нокталарынан 5000-нан артык легаль булмаган спиртлы эчемлек кулланыштан чыгарыла. Ялган товар Иванов өлкәсендәге махсус полигонда юкка чыгарылачак. Легаль булмаган спиртлы эчемлек сату очраклары турында сез дә хәбәр итә аласыз. Моның өчен оқшылата бүлектә каралган мәгълүматны халык контроле порталында калдырырга кирәк. Хатларны Дәүләт алкоголь инспекциясына алып килергә була. Адреслары Бызов урамындагы 20 айырта. Гүлия Нигматуллина, Наталья Лушникова, Рафаэль Рәкипов, НТР яңалыклары. Түбән Камада белгисез солдатларны иске алдылар. Митинг яу кырында ятып калган сугышчыларның үлемсез батырлыгын мәңгеләштерү максаты белән үткәрелә. Жиңү монументы янына дистәләгән кеше җыела. Алар цикләндерелә торган мемориалда мәңгелек утны кабызу шаһиты булалар. Мәңгелек ут тантаналы төстә кабынды. Ул жиңү монументында цикләндерү эшләре алып бару сәбәпле башка урынга күчерелгән иде. Аның тарихы бик бай. Наталья Борисова 34 ел элек изге утны Волгоградтан Мамай курганынан алып кайта. Бу вакыйга истәлек булып фотода кала. Зажег огонь Королев. Значит, его Самаркин Валентин передал факел, и Королев уже зажег. Но, к сожалению, уже ни Самаркина нету, ни Королева нету. Все уже. Но огонь. А огонь горит. Мәңгелек ут кабызу тантанасын белгесе солдат көнне багышладылар. Жиңу монументы янында дистәләгән шәһәрдә жыйыла. Студентлар, эре предприятие вәкилләре һәм яу кырында ятып калган сугышчыларны эзләүче эстобарлар. Алар батырларны бер минут тынлык белән искә алдылар. Тарихи вакыйга итеп билгеләнгән дата ил тынычлыгы өчен башларын салган сугышчыларның үлемсез батырлыгын мәңгеләштерү максаты белән үткәрелә. Искә алу чарасы һәйкәлгә чәчәкләр кую белән тәмамлана. Альбин Вәлиев, Александр Комаров, Фәхри Исламов, НТР яңалыклары. Солымны вакытында түләмәүчеләргә бүгеннән пени исәпләнә башлады. Моны 1 декабрьгә кадәр эшләргә кирәк иде. Быйыл ул ял көненә туры килгәч, срок 2 декабрьгә озайтыла. Хәзер Түбән Камаларның 73%-ыннан гына транспорт, җир, милек солымнары җыеп алынган. Гомум бурыч 122 миллион сумны тәшкил итә. Әҗәтлеләр исемлегенә эләгүчеләргә штраф түләргә туры киләчәк. Кемнәр әле салымнарын түләмәгән, салым инспекциягә килергә кирәк һәм бурычларын түләргә кирәк. Сезне көтеп калабыз. 1-нче янгын сүндерү отрядында 12 миллион сумлык машина барлыкка килә. Аның төп өстенлеге нефть, газ саклау, эшкәртү объектларындагы ялкынны тиз арада сүндерү. Техника секунд эчендә зур күләмдә су һәм кубок чыгара ала. 1-нче отрядка әлеге машинаны эре предприятиеләрнең берсе бүләк итә. Бүген яңа техника катнашында укулар узам, тиздән аны 57-нче янгын сүндерү частына куячаклар.
Күнделік оқиғалар, оператив, халлер һәм қызықлы хәбәрләр белән сез контакте шелтәріндегі НТР-24 түркіміне язылып таныша аласыз. Береде күн сайын кешке 7-ден новости тапшыруының тұры трансляциясы алып барыла. Біздің медиа холдингтің ресми сайты да һәр уақыт яңартылып тұра. Шәрдә болған мүхим яңалықларыны Инстаграм белән Фейсбукта да қарай аласыз. Егерме тоғызыншы мектеп татар егетлеріне бай. Мұны оқу йортында ұйыштырылған татар егеті бәйгесі көрсетті. Еш өсмірлер жыр, шығыр сөйлеуде күш сынаштылар. Батыр, ұста, жетез малайларыны біздің түшіру түркімде көріп қайтты. Егетлер біргелешіп тоналған хит «Эксіз мотор қызлар жерін башқаралар». Шығышлары оңышлы келіп шыған татар егетлері қызларынығына төгіл әбілеріне де елмайта. Татар егеті өзінің туған тілін білерек еш. Мен де өзінің туған тілін үшін күмінден яратам. Деге елінің татар қызы бейрәмі болған еді. Анда менің сыйнысташым Бақти Уландыш қотнашты. Мен аңа қорап, тоже қызығып кеттім де, татар егетінде қотнашысы келді. Чен мен спортшы, картаға үйірем. Чен татар егеті ол күшлі, қамшыдан болырға тиеш. 29-шы мектеп қысаларында ұйыштырылған татар егеті бәйгесінде 10-ға яқын еш өсмір қатнаша. Конкурсына татар тілін соқлап қалу популярлаштыру мақсатынан ұйыштыралар. Мектебімізде түрлі шаралар өткеребіз. Ата-аналарына дәрістерге, түрлі шараларға шақырып, аларының балаларының оңышларын көрсетірге тұрышамыз. Ата-ана өз баласының дәрісте, сәхнеде, татар тілінде сөйлешсе, татар тілінде жыр жырласа, ол ата-ана бір қойшанда татар тіліне қаршы болмай. Біздің бұл бейрәмдерде, бұл тәрбие шараларында бүтін микроян күшілер қатнаша. Міне бүгін біздің тулы зал, анда біздің әбилеріміз келіп отырды, соғыш ветераны келіп отырды, балалар. Татар егіті есіміне екі оқушы Инсаф Әхмәтгалиев белән Рәмис Хафизов ие була. Ялғыз яшеуші ветеранның үйінде ремонт ясырға олынған блогер өз ішін түгәлләп келе. Исігізге түшірем Олег Яфизов ләбуде апаға ердәм кереклігі турындағы материалыны көрі. Ютубта Ориджинал исімлі каналын болдырған блогер пенсионер хотынға ердәм итерге олынған бірден бір кіші. Ләбуде Баязитовының фотоырында ол абойлар ябыштыра, ишіклер урнаштыра. Қортлар йортындағы кішкене генә бүлмә яқтырып кете. Өз ішін ол Ютубта көрсетіп бара. Ужинать. Да, вы вообще эту дверь не трогаете. Крутая будет дверь, как думаете? Да? Крутая будет дверь. Я думаю, ладно. Хорошо будет, да? Будет хорошо. Молоко топленое. Еще что-нибудь? Все, хватит. Пенсионер блогерға хар уақыт ердем итерге тілей. Тек блогер ердем де оқша да сұрамай. Алекка битара болмаушыларды оқша көшіре. Біз де блогерға финанс ердем көрсетірге шақырабыз. Реквизитлар аның Ориджинал есімлі YouTube каналында көрсетілген. Олег Яфизовның номерін 077 номерін ашалтыратып табіле оласыз. Түбен қамылларға Өзбекстандағы депутатларыны сойлауда қотнашырға тәқдім етелер. Бұл көрші республикадан береге келіп үшлеуші гражданларға қағыла. Андайлар соны мінге еқін закон бойынша олдан тауыш берерге мүмкен. Хам Өзбекстан гражданлары тауыш бере алсын үшін сойлау комиссиясы ағзалары республика шәрләрі бойынша ерейшек. Түбен қамыда сойлау қайсы күні ұзашағын сұңырақ хабар етешекләр. Сойлауларда қотнашу үшін шәр хам районда уақытлыша тұрғанларға қолықлар дұстылығы үртіна паспорт білен келерге керек. Аның адресі Химиклар проспекта 74-ші байырты. Бірсінен бірсі сұлу ұңған милли сәнғатыны өз еткен туташылар бір сәхнеде ұшырашам. Юғары Шолы ауылында Мис ауыл қызы деген бәйге өте. Сынау ұзышы 7 гүзел зат жер бүйуде ұсталықларын, аш су әзірлеуде ұңғанлықларын көрсетті. Хужабикелер бейрәмге әзірлеп келген тәм тұмнар турында сөйлеп, залдағыларыны да сыйлы. Жеңушілер түрлі номинацияларда бейлене һәм бүлекленә.
Әгер де сіздің сілер еңалықларығыз ұртақлашыр қабірлерігіз болса, шалтыратығыз, яузығыз, келігіз фотоларыны WhatsApp-қа да жібер аласыз. Аның номері 8917-90-73-077. Шалтыратулар тәулік әйленісі қабыл етілем, кешкі жидеде ісі еңалықларының рус тіліндегі шығарлышын қорырға ұнытмағыз. НТР каналы білен бірге болығыз. Бүгінгі әміне шулар, мен Раушыне Сибатова сіздің білен сау болашам. Исен, имин болығыз. Дұртыншы декабрды түбен қамыда күн бұлытлы болашы қор яуы күтілем. Күнді 8 түнде 10 градус солқын фаразланам. Олдағы күнлердің температуры 5-6 градус суық тересінде соқланып, жұмғаға плюс 1-ні көрсетешек деп жеткіре синоптиклар.